Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, сіздердің назарларыңызға компьютерлік жүйелерді ұйымдастыру және архитектурасы пәнінен компьютерлік жүйелердің элементтері мен құрамы мен белгіленуі компьютердің функционалдық схемасы атты тақырыбымды ұсынамын. Бұл жерде біз дербес компьютердің негізгі құраушы бөлігі процессор туралы айтатын боламыз. Яғни процессордың жұмыс істеу принципі. Компьютердің функционалдық схемасына тоқталамыз. Компьютердің негізін құраушы принципі, фон-неймен принципі бойынша қазіргі таңда жүріп жатыр. Компьютердің функционалдық схемасын көрсеткен кезде біз оны 5 үлкен топқа бөлдік. Орталық процессор, оперативті жады, ішкі жады деп алсақ болады, ақпаратты енгізу шығару құрылғылары және ұзақ уақытта сақталатын жады. Бұл жерде бұлардың барлығы біздің магистраль арқылы байланысады. Магистраль деп отырғанымыз бұл осы ақпараттардың, берілгендердің, сигналдардың таратылу ортасы. Магистраль шина, FSB шинасы деп қарастырамыз, бұны үшке бөлеміз. Берілгендер шинасы, адрестік шина, басқару шинасы. Енді осылардың әрқайсына тоқталатын болсақ, берілгендер шинасы, компьютер құрылғылары арасында ақпаратты алмасуға мүмкіншілік беретін шина. Бұл жерде ақпараттар алмасу екі бағытта жүргізіледі және ол 64 биттік разрядтылықпен келеді. Бұл жердегі разрядтылық процессор разрядына тең, яғни процессордың бір тактіде өңделетін екілік разрядтар бит санына тең болады. Енді одан кейінгіміз адрестік шина, бұл жады ұяшықтарын немесе компьютер құрылғыларының арасында таңдау жүргізеді. Бұл адрестік шинада ақпараттар ағыны бір бағытта жүреді және бұл жердегі разрядтылық адрестелетін жады көлемін анықтайды. Ол N тең болады 2I формуласымен анықталады. Мұндағы I-ымыз разрядтылықты береді, ал N адрестелетін жады көлемін береді. Және бұл жерде біздің N-іміз 17 миллиард гигабайтқа жуықтайды. Одан кейін үшінші біздің шинамыз ол басқару шинасы. Бұл басқару шинасында басқарушы сигналдарды беруге мүмкіншілік жасайды. Енді біздің компьютеріміз жаңа айттық, процессор негізгі қызмет атқарады дедік. Процессор арқылы арифметикалық, логикалық құрылғы және басқару құрылғысы арқылы барлық компьютердегі ақпараттарды өңделу жүргізіледі дедік. Осы біздің негізгі барлық элементтеріміздің жұмыс жасайтын, яғни байланысып жұмыстарын жүргізетін ортасы аналық тақша. Осы аналық тақшаға тоқтаймыз. Енді аналық тақшада мына жерде сіздерге мынадай ұсынымалар беріліп тұр. Мына жерде аналық тақшаның суреттемесі берілген және бұл жерде әр қайсысы қай жерге орналасатынын көрсеткен. Мысалға, процессор орналасатын орта, одан кейін барып оперативтік жады орналасатын орта, солтүстік көпір, яғни оперативтік жады контроллерлері орналасатын чипсет. Одан кейін барып видеокарта орналасатын слот, одан кейін барып сыртқы құрылғылар контроллерлері орналасатын слоттар, одан кейін солтүстік көпір сыртқы құрылғылардың контроллерлерін байланыстырушы чипсет. Енді бұлардың әрқайсына тоқталатын болсақ, СПУ, яғни бұл орталық процессорымыз, RAM оперативтік жадымыз, солтүстік көпір, чипсет, одан кейін барып оңтүстік көпір, ол да чипсет, одан кейін барып біздің жаңағы екеуін чипсет дедік және солтүстік көпір мен СПУ-дың байланысатынын жүйелік шина дейміз, ал солтүстік көпір мен оперативтік жадының байланысын жады шинасы деп атаймыз. Бұл жерде солтүстік көпіріміз оңтүстік көпірмен байланыста болады. Енді айтатын болсақ, солтүстік көпір мен оңтүстік көпір өзара байланысады. Солтүстік көпірге СПУ мен RAM жалғанады, ал оңтүстік көпірге барлық қосымша құрылғылардың контроллерлері орналасады. Енді бұл жерде мысалға PCI Express видеокарта орналасатын орындар. Яғни бұл жерде қай тетікке қандай
құрылғыны орналастыратынымызды көрсетеміз. Яғни PCI Express болсын, IGP болсын, барлығы осы тетіктерге орналастырылады. Енді әрі қарай айтатын болсақ, біз жаңағы қатты дискі дегеніміз бар, ия, ақпараттардың сақталатын, ұзақ мерзімге сақталатын орын қатты диск, болмаса оны винчестер деп атаймыз, болмаса оны біз сата, яғни осы сата арқылы орналастыруымызға болады. Мынау сатаның орналасатын орнының үлкейтілген түрі. Және қатты диск, DVD дисктер орналасатын IDI деген ортамыз бар. IDI бұл жерге де қатты диск және DVD дисководтарды шлейфтің көмегімен байланыстырамыз. Мына шлейфтің көмегімен біздің қатты дискіміз аналық тақшаға жалғасады. Ендігі жерде біз аналық тақшаға артқы процессордың артқы бөлігінде орналасатын тетіктер. Иә, олардың барлығына тоқталатын болсақ, мысалға мына жерде порттар. Порттар PCI 2 порты, бұған клавиатура мен мышты жалғауға болады. COM LPT порты, оған принтер, мыш, модем, клавиатура жалғай аламыз. USB портына барлық 127 кез келген құрылғыларды жалғауға мүмкіншілігіміз бар. LAN портына модем жалғай аламыз, аудио портына колонка, наушник, микрофондарды жалғай аламыз. Бұл жерде барлығы аналық тақшада орналасатын құрылғылардың орындары, яғни тетіктері көрсетілген. Мына жерде сіздердің назарларыңызға аналық тақшаның екі түрі берілген. Сіздердің естеріңізде сақтау үшін аналық тақшада қандай элементтер қай жерге орналасатынын мына жерде тағы да естеріңізде сақтап қалу үшін көрсетіп отырмыз. CPU, RAM, одан кейін барып жаңа солтүстік көпір, одан кейін оңтүстік көпір, одан кейін барып біздің жаңағы видеокарталарымыздың орналасатын орны, IGP, PCI Express және PCI орналасатын тетіктер. Мынау қатты дискіміз орналасатын ID, одан кейін қатты дискіміз немесе дисковод орналасатын SATA. Енді әрі қарай кететін болсақ, біз сіздерге мына жерде тапсырма берейін деп отырмын. Осы тапсырмада қарап отырсаңыздар, мына жерде сарымен белгіленген, нөмірленген элементтердің қайсысы екенін айтуымыз керек. Мысалға 6 нені білдіреді? CPU-ды білдіреді, RAM 4-ті білдіреді, солтүстік көпір 3-ті білдіреді, Южный мост 1-ді, PCI Express 7, PCI Express 2, PCI Express 9, PCI 8 және қатты дискіміз SATA 5. Яғни осылайша сіздердің ойларыңызда жаңағы аналық тақшада орналасатын орындарды көрсету. Мына жерде енді қараңыздар, сарымен белгіленген және нөмірмен белгіленген. Енді олардың атауларын сіздер айтып отыруларыңыз керек. Мысалға 1 RAM, 2 бізде PCI Express, 3 бізде PCI-ді береді, 4 CPU орталық процессоріміз, 5 солтүстік көпір чипсеті, 6 оңтүстік көпір чипсеті, 7 PCI Express, 8 PCI, 9 бізде SATA, 10 PCI Express. Яғни осындай тапсырмалар арқылы сіздердің ойларыңызда бүгінгі аналық тақшада орналасатын элементтердің барлық мүмкіншіліктерін көрсету. Рахмет, сау болыңыздар.